Ақпан айының басында COVID-19-ға қарсы екпе алған семейліктер қазір ревакцинациядан өтуде. Естеріңізге сала кетсек, Спутник V вакцинасы екі компоненттен тұрады. Асқынулар болмаған жағдайда олар 21 күн аралығында ағзаға енгізіледі. Дәрігерлердің атап өткендей, алғашқы екпе алғандардың барлығы бірінші компонентті жанама әсерлерсіз өткізген. Сондықтан бүгіннен бастап вакцинаның екінші компонентін алатын болады. Семейліктердің Спутник V вакцинасының алғашқа дозасын алғанына 21 күн өтті. Мұндай аралық екпенің ағзаға әсерін тексеру үшін қажет. Қандай да бір жанама әсер немесе асқынулар болмаған жағдайда вакцинаның бірінші мөлшерінің әсерін күшейту және бекіту үшін екінші компонент енгізіледі. Екпенің екінші мөлшерін алуға алғашқы болып келгендердің арасында облыстық денсаулық сақтау басқармасы жетекшісінің Семей өңірі бойынша орынбасары Думан Берікұлы болды. 21 күн бойы жағдайыма ешқандай өзгеріс болған жоқ. Тек қана жаңағы инъекция салған жерде аздаған ауырсыну болды. Себебі бұл укол бір инъекцияның түрі, сондықтан салған жерде аздаған ауырсыну болды. 2 күн көлемінде. Қалған 19 күнде ешқандай өзгеріс болған жоқ. Халқымызға айтатыным, қорқудың керек жоқ. Бұл коронавирусты алдын алудың жалғыз жолы. Қала бойынша вакциналау үш емханада жүзеге асырылады. Олардың арасында нөмірі бірінші, екінші және жетінші емханалар бар. Соңғысында медициналық жедел жәрдем станциясы мен перинаталдық орталықтың қызметкерлері егіледі. Перинаталдық орталықтан барға 75 адам бізде өтті. Өйткені біздің дәрігерлер, медициналық қызметкерлер қауіпті группаға жатады. Сондықтан өтіп отырмыз. Екпе алғандардың жағдайлары түгел жақсы, ешқандай қарсы әсер болған жоқ. Сейчас я пришла проходить второй этап вакцинации. Вакциналаудың екінші кезеңінен өтуге келдім. 21 күн ішінде менде ешқандай өзгеріс, жанама әсерлер болған жоқ. Вакцина алғаннан кейін алғашқы 2 күн инъекция салған жер ауырды. Бірінші кезекте өзім үшін және туған туысқандарым үшін вакцина алдым. После первой прививки у меня реакция не было. То есть все было хорошо. Я алғашқы вакцинадан кейін менде реакция болған жоқ. Яғни бәрі жақсы болды. Қалыпты режимде жұмыс істедім, кезекшілікке шықтым. Пациенттермен, ата-анамен сөйлестім. Әдеттегідей өмір сүріп жатырмын. Бұрынғыдай спортпен шұғылданып жүрмін. Ауырсыну немесе басқа жанама әсерлер болған жоқ. Қазір екпенің екінші мөлшерін алдым. Маған вакцина заттаңба және жарамдық мерзімі көрсетілді. Құтыдан екпені қалай алғанын көрдім. Вакцина алғаннан кейін ешқандай асқыну сезінбедім. Вакциналаудың бірінші кезеңінде бұл емханада 215 адам екпе алған. Енді олардың барлығы ревакцинацияға дайын. Өйткені олар бірінші компонентті қауіпсіз өткізген. 21 күннің ішінде аса қауіпті кері әсерлер байқалған жоқ. Тек қана алғашқы күндері 10 шақты адамда температура 37-ге дейін көтерілген болатын, қалған күндері жақсы болып көрсетілді. Ревакцинация процедурасы үшін 19 күн беріледі. Осы уақыт ішінде вакциналаудың бірінші кезеңінен өткен 650 адамды қамту жоспарлануда. Естеріңізге сала кетсек, бұл медицина қызметкерлері. Бірінші наурызда басталатын екінші кезеңде жалпы білім беретін мектептердің жоғары және орта оқу орындарының педагогтары, сондай-ақ медициналық қызметкерлер егілетін болады. Екінші кезеңде облыс бойынша барлығы 150 мың адам қамтылмақ. Арсқұмадвасова, Сәуле Байғалиева, Гүлназ Қаукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.